14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Жылдағы дағды бойынша мамыр айындағы мерекелер шеруін еліміздегі мектеп бітірушілердің соңғы қоңырау салтанаты түйіндейді. Биыл республика бойынша 146 мың түлек Алтын Ұя мектебімен қош айтысып, белсенді өмірге азаматтық кезеңге қадам басады. Бұл осынша мыңдаған отбасылардың сан жылдар бойы күткен арман мұраты, қуаныш шаттығы. Жыл сайын соңғы емтихан тапсырғаннан кейін Қазақстанның тағы да бір жас буыны білім беру ұйымын бітіруші ретінде өз өмірінің маңызды кезеңіне нүкте қояды. Кейінгі жылдары түлектердің мектеп бітіру кештерін естен кетпес ерекше сән салтанатқа малындырып өткізуі үлкен дәстүрге айналып кетті. Жастардың өміріндегі айтулы күнді атап өткенін құптауға болады. Алайда шектен тыс ысырапшылдық пен тойшылдыққа салынғаны қаншалықты дұрыс? Қазіргі мектеп бітіруші жастар арасында қандай мамандықтар маңызды болуға тиіс? Бүгінгі арнайы репортажда осы сұрақтарға жауап іздеп көрмекпіз. Мемлекетіміздің демографиялық өрлеуінің көрсеткіші ретінде жыл сайын мектеп бітіруші түлектердің саны артып келеді. Баласы мектептің соңғы сыныбында оқитын әрбір ата-ана ең бірінші кезекте баласына мамандық таңдауға бас ауыртады. Қазіргідей адамның қызметін түрлі техникалар жедел алмастырып жатқан аласапыран уақытта нарық айналымынан шығып қалмайтын мамандық иесі атану әрбір түлек үшін өте өзекті мәселе. 4-ші өндірістік революцияға сәйкес негізгі техникалық салада әлі де болса өзіміздің мамандар білікті мамандардың қажеттілігі ол біз мектеп тарапында ғана емес мемлекеттік тарапта да айтылып жатқан мәселе. Сондықтан бүгінгі күнгі ең қажетті мәселе мынау қазіргі ғылым мен техниканың озық үлгілерін меңгерген мамандарды өзіміздің Қазақстанда дайындауға арнайы бағыт бар. Сондықтан қазіргі қажеттілік бұл мынау IT мамандықтар болсын және космос саласының мамандықтары қазіргі өте өзекті болып балалардың көп қызығушылығын тудырып отырған мамандықтар. Сонымен қоса мынау кәсіпкерлікке сәйкес мамандық түрлері де қажеттілікке көп ие деп ойлаймын. Әлемде мыңдаған кәсіп түрлері бар. Ол қажетті және қызықты болып бөлінеді. Бала үшін қызықты болып көрінген сала оның болашағына қажетсіз болуы мүмкін. Сол себептен де мамандық таңдау кез келген адамның өміріндегі жауапты сәт. Әсіресе мектеп бітіруші бала үшін мамандық таңдауда қателеспеу өмір жолын дұрыс таңдаумен бірдей. Интернеттің әлемінің қалыптасуы бүгінгі мамандықтардың сипатын мүлдем өзгертті. Өткенде ғана үлкен бір ақпараттан оқыған, біз алдағы 10 жылда бізде жүздеген мамандықтар өледі. Сол сәтте алдағы біздің енді бүгін бітіріп жатқан студент ол 4 жылдан кейін немесе 6 жылдан кейінгі маман. Ал ол уақытқа келген кезде мен түсетін мамандықтың ғұмыры қандай болады деген нәрсені кез келген таңдайтын бала ойлану керек. Мысалы қарапайым бір машинаны жөндейтін болса да, әйтпесе шаш жасайтын болса да осының бәрі компьютерласты қазір. Ешкім бір бастың екі жағынан сығалап жүрмейді. Сондықтан болашақта кез келген адам өзінің мамандығын жаңа технологиялармен байланыстырғаны дұрыс деп ойлайды. Мектеп бітіруші жастар үшін аса бір жауапты кезең бұл ұлттық бірыңғай тестілеу сынағы екен айқын. Себебі осы сынақтың қорытындысымен таңдаулы түлектер қалаған мамандығын мемлекет грантының есебімен тегін оқи алады. Осындай бітіруші әрбір жас бала үшін тіпті мектеп үшін үлкен жауапкершілікті сезінетін сәтке белгілі бір деңгейде көлеңкесін түсіріп тұрған мәселе мектеп бітіру кештерінің аса ауқымды түрде ұйымдастырылуы болып тұрғаны жасырын емес. Тіпті қазіргі уақытта көптеген мектеп түлектері бұл кештің дайындық шарасын 1 қыркүйектен бастап кететін көрінеді. Яғни оқу жылының өне бойында бұл мәселе қайта-қайта көтеріліп, пысықталып, бір күндік кешке 1 жылдық дайындықпен келеді. Бұл тойшылдық жалпы әсіре бір кештерді атап өту балаға ешқандай пайда бермейді. Біріншіден, екіншіден ұлттық бірыңғай тесттің алдында бір
өмірінің бір жауапты кезеңіне аяқ басып, күнделікті сабақтың дайындығымен жүруге назар аудара алмай қалады. Өйткені мұн жақта тойлаудың қамы бар, мұн жақта емтиханның қамы бар. Сонымен бала екі орталықта қалып өзін жоғалтады. Бұл жерде ең бірінші бала әлі оқуға түсіп жатқан жоқ, мамандық алып жатқан жоқ. Бірақ соның өзінде керемет қып енді ұлан осыр, осы шашылып той жасау қажет пе деген енді заң сұрақ туады. Тіпті кейін кезде бұл бәсеке мына рестораннан ресторан таңдау болып кетті ғой. Кімдікі керемет деген дүниеге дейін кетіп қалдық. Көрпеңе қарай көсіл деген дүние бар. Оның ата-ананың да жағдайына қарағанымыз дұрыс болар деп ойлаймын. Кез келген ата-ана бауыр еті баласының жақсы өмір сүруін қалайтыны сөзсіз. Сондықтан да ата-аналар балаларының арман тілегін орындауға бар күш-жігерін жұмсайды. Ата-аналардың перзенті үшін барын салатын сәттерінің бірі баласының 25 мамырдағы Алтын Ұя мектебімен қоштасу сәті, мектеп бітіру салтанаты. Түлектерге қуаныш сыйлайтын бұл мерекеге жұмсалатын қаражат көп жағдайда ата-аналарды қажытатыны тағы да бар. Соған қарамастан ешбір ата-ана мектеп бітіру кешіне кететін ас-тәтек шығыннан бас тартар түрі байқалмайды. Дәл осы тойдағы бір оқушының 4-5 көйлек алмастыруға дейін баратын тойдағы жалданатын дүниеден бастап, лимузиннен бастап тамадағы дейінгі экономиканың бәрінің салмағы бір ата-анаға түседі. Ал ата-ананың ұлттық бірыңғай тестке дайындық барысынан бастап, той барысына дейінгі барыстағы ақшаны бір атана көтерсе, бір атана көтере алмауы мүмкін. Мектеп бітіру кешін думанды мерекеге айналдыруға әсіресе қала тұрғындары құмар. Ата-аналар бітіру кешіне күні бұрын әзірлік жасап, ұл-қыздарының өзгелерден ерекшеленіп, жарқырап жүру үшін қалтасындағы қаржысын аямайды, жетпесе қарыз қалып жатады. Түлектер арасындағы бәсекелестікті жылдан жылға арттырып жатқан бұл кештерде ұлдар жағы қымбат көліктермен жүруді құптаса, қыздар қауымы сәнді көйлектермен ерекше шаш үлгілерімен өзара жарысқа түсіп жатады. Бізде 20-сынан бастап осы соңғы қоңырауға өте жақсы қызыл дайындық кетеді. Қазір жастардың талғамы өте жоғары. Біз интернет желісі бойынша, Instagram желісі бойынша соған қарай сән үлгілерін істейміз. Орташа есеппен бір баланың мектеп бітіру кешіне 150 мың мен 200 мың теңгенің жобасында қаржы жұмсалатын көрінеді. Еліміздегі білім саласын қадағалайтын министрлік ата-аналардың бір кешке бола осынша шығынға түскенін қаламаса да, қолынан келетін қайран жоқ. Яғни, бітіру кештерін балалардың тойлауына тыйым сала алмайды. Түлектерге аттестаттар тапсыру, соңғы қоңырау салтанатын ұйымдастыру шараларынан басқа кештерге тікелей араласу білім мекемелерінің құзыретіне кірмейді. Білім беру мекемелері мектеп түлектерінің соңғы қоңыраудағы шарасына және қорытынды аттестаттау шарасына үлкен жауапкершілікпен атқарады, себебі біз оны өткізуге міндеттіміз. Ал мектеп бітіру кешін өткізу және өткізбеу бұл ата-аналардың өзінің құзырында. Ата-аналар егер өткіземіз деп шешім қабылдап жатқан жағдайда өздері ұйымдастырады, балалардың пікірімен санасады. Тек қана біз мектеп тарапынан сол күнгі балалардың арасындағы бір түрлі қателіктер кетпес үшін, бір өздерінің балалықпен бір қиындықтарға душар болмас үшін тек қана кезекшілік ұйымдастырамыз. Мектеп инспекторы бақылауда ұстайды, сынып жетекшілер бақылауда ұстайды және біз өзімізде әкімшілік тарапынан бақылауда ұстаймыз. Мектеп бітіруші түлектердің кешінің қай деңгейде ұйымдастырылуы негізінен ата-аналар комитетінің шеңберінде шешілетін шаруа. Хабарымызды дайындау барысында біз Астана қаласы нөмірі 76-шы мектеп лицейінің ата-аналар комитетінің өкілімен жолықтық. Рахымжан Мырза балалардың биылғы бітіру кешіне жұмсалатын қаржы ешбір отбасыға салмақ түсірмейтінін жеткізді. Себебі бұл барлық ата-аналардың ортақ келісімімен жасалған. Сондай-ақ тойдың сылтауымен тон бітеді дегендей, балалардың бітіру кешін ұйымдастыру барысында ата-аналардың жиі бас қосуының, жиналып ақылдасуының өз артықшылықтары да бар көрінеді. Жаңағы ата-аналар әртүрлі енді мамандық иелері болғандықтан, ғалымдар, басқа салаларда жұмыс істегенін болғандықтан, олар да өз пікірлерін, ақыл ойларын айтады. Мысалы, кейбір мамандықтар келешекте жоқ болуы мүмкін. Жаңа мамандықтар пайда болып жатыр. Қазір мысалы 10-15 жыл бұрын блокчейн деген кім білген, ешкім білмеген.
ол ондай сондай деген қазір құбылыстар, яғни даму процестері көп. Соны балаларға түсіндіріп, айтып, мына жаһандану заманында не істеу керек, қандай талаптар қойылып отыр. Соны кішкене кеңірек ол балаларға жеткізсек, мен ойлаймын, ең басты мақсат сол. Мектеп бітіру кешіне жоспарланған қаржыны басы бүтін бір тойға қия салмай, оның қомақты бір бөлігін өз ара келіскен түрде қайырымдылық шараға жұмсайтын түлектер де ел ішінде баршылық. Аз да болса, жастардың бұл ісін өнеге өздерін үлгі қылып айтуға әбден тұрарлық. Жастайынан қолындағы барымен бөлісіп, айналасын мейіріміне бөлей білетін бала өсе келе қоғамның көшін алға сүйрейтін азамат болып қалыптасатыны даусыз. Жалпы қазіргі күні қоғам мына қайырымдылық шарасына жақсы атсалысып жатыр ғой, бірақ біреу жариялайды, біреу жарияламайды деген сияқты. Дегенмен былтырғы оқу жылындағы біздің мектептің түлектері өздері мына осы мектеп бітіру кешіне деп арнайы жинаған өздерінің жалпы қаражаттарынан онкологиялық орталықтағы ұзақ уақыт ем алып жатқан балаларға барып, бір ол балаларды ішке кіргізбейді, тек қана сыртынан жаңағындай арнайы бір ойыншықтар беріп, тәттілер беріп, кішкене соларға мереке жасап қайтқан. Ал биылғы оқу жылындағы мектеп түлектері арнайы қазіргі осы мектеп бітірер қарсаңында болмаса да, биылғы оқу жылында балалар үйіне арнайы көмек көрсетіп, өздері тағы да мереке сыйлап қайтты. Егер ата-аналар тарапынан, ұстаздар тарапынан ондай бір ұсыныстар болатын болса, балалар негізі ондай шарадан қашпайды. Қазіргі күні өте жақсы. Қоғамдағы әлеуметтік теңсіздік көптеп көрініс табатын шараларының бірі осы мектеп бітіру кештері екені жиі айтылып жүр. Еліміздегі психологтардың мәліметінше, отбасыларда дау жанжалдардың өршу фактілері, балалардың өз-өзіне қол салу оқиғалары кей жағдайларда осы кешке байланысты болып жататын көрінеді. Сен маған достарыңды көрсет, өзіңнің кім екеніңді айтайын, кейінгі буын жастарыңды көрсет, еліңнің ертеңін айтайын дейтін ежелден келе жатқан тәмсіл ешқашан ескірмек емес. Еліміздің ертеңінің гүлденуі үшін жастарымызды бүгіннен бастап тойшылдыққа емес, ойшылдыққа, қызық қууға емес, білім қууға бағыттай бергеніміз әбден дұрыс.